Батыс пен шығыстың ортасында, Евразия құрлығының кіндігінде, елдің жүрегінде бой түзеген бас қала 20 жылдың ішінде адамзаттың назарын өзіне аудара білді. 3-ші мыңжылдықтағы күрделі мәселелердің күрмеуін шешерлік күш иесі атанды. Төрткіл дүниенің түбірлі өзгеруіне ықпал етуші ынталы елге айналды. Бұл сөзімізді Астана процесінде ғаламдық қауіп-қатерлер қаралатын ірі басқосулар айғақтайды. Сондай маңызды жиынның бірі осы аптада өтті. Елбасы кітапханасы, сыртқы істер министрлігі және тұңғыш президент мұражайының ұйытқы болуымен бас шаһарды дамытуға арналған басқосу болды. Оған 20-ға жуық елдің саясаткерлері мен сарапшылары қатысты. Олар жаһандық қауіпсіздік жайлы ой қозғады. Шетелдіктер Астананы лаңкестік жайлаған Африкамен тасталқан болып бөлінгелі тұрған Ливияға көппен бірге көмек қолын созуға шақырды. Ол үшін 2010 жылғы Европадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымының Астана саммитінде бекітілген Астана декларациясының аясын кеңейту қажет деген ұсыныс айтылды. Сириядағы жағдайдың күрделілігіне қарамастан, Астана процесінде жетістік жетерлік. Өткен мамыр айында Сириядағы өлім-жітім 2011 жылдан бергі ең төменгі көрсеткішке жеткен. Бұл Астана процесінің арқасында жүзеге асты. Қазақстанның тараптарға алаң ұсынуы нәтижесінде деэскалация аймағы құрылып, минадан тазарту, тұтқындарды беру жұмыстарына қол жеткізілді. Сондықтан Астана процесі Женева процесін нығайтуда үлкен рөл атқарады. 2010 жылғы Астана декларациясы халықаралық қауіпсіздік үшін маңызды құжат. Қазір Астана декларациясын жаһандық қауіпсіздік жөніндегі оңтүстік бағытқа интеграциялайтын кез келді. Таяу шығыс, жерорта теңізі мен Африкаға назар аударуға жет. Бұл біздің қауіпсіздігіміз үшін маңызды фактор. Сондай-ақ, араб көктемінен соң 2011-2012 жылдардан кейінгі жағдайды ескеру шарт. Сирия, Ливия, Йемен, Африка елдерінде лаңкестіктің тарауы қаперімізде болуы керек. Менің ойымша, осы ретте Астана бейбітшілік пен қауіпсіздікті нығайтудағы көшбасшы рөлін жалғастыра алады. Қауіпсіздік жайлы сөз қайырған соң қауіпті дүниелері де қалдырмаған дұрыс-ау. Елде әсіресе оңтүстік аймақтарда менингококк дейтін жұқпалы дерт белең алып тұр. Сырқаттың нақты себеп-салдары қандай? Қазіргі жағдай қауіптенуге жарарлық па? Министр неліктен карантин жариялаудың қажеті жоқ деді? Ең бастысы, ауырып еміздемеудің амалы қайсы? Жеті күн тілшісі Мақпал Мадиярованың зерттеуі. Бірінші мені інім ауырды, содан соң екі күні кейін мен ауырдым. Тоже неге реанимацияға түсіп алдық. Жалғап деген түшік басталды. Соны мұғалімнен сұранып жіберді, соны үйге қайттым. Үйге кеп, обычный тұмау шығар деп ойладым. Ағайынды Сералы мен Ералыға дәрігерлер жай тұмау емес менингококк инфекциясы деп диагноз қойған. 29 мамыр күні Байдыбек би ауылынан жеңіл жәрдем көлігімен екі бала алынып келінді. 2009-2007 жылы туған балалар. Түскен уақытта балалардың бастары қатты ауырып, дене қызулары 39-40 градусқа дейін көтеріліп, құсып, денелерінде бөртпе пайда болған. Керекті анализдерінің бәрі алып, менингококковая инфекция деген диагноз қойылды. Ауруханаға Байдыбек ауылынан түскен екі бала Мавлюда Мамаеваның ұлдары. Құдай сақтап, жедел жәрдемді дер кезінде шақырып, дер кезінде ем қолданғанның нәтижесінде Мавлюданың қос құлыны ажалдан аман қалды. Қазір ауруханада емделіп жатыр. Ал Талғар ауданының тұрғыны Аида Ахметованың 5 жасар Димашы менингококк құрбаны болды. Баланың таңғы 8-ден бастап қызуы көтеріліп, денесіне қызыл бөртпелер шыққан. Ата-анасы жедел жәрдем шақырады. Оларды Панфилов ауылдық емханасына апарады. Ауданда жұқпалы аурулар ауруханасы болмағандықтан дәрігерлер Қаскелеңдегі ауруханаға хабарласады. Қаскелеңге жол ұзақ деп, ата-анасы баланы көлікпен Алматы қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасына жеткізеді. Бірақ бүлдіршіннің өміріне ешкім араша бола алмады. Мына жарты сағатта жеттік, жарты сағат скорыйдың ішінде жаттық, потому что бізді қарайтын бокс бос болмады. Бала көп болды, өте көп түсіп жатты бала. Балалар қолдарында ұстап жатты, а мамалар бір-бірімен қырылысып ұрысып жатты. Очередь күтесің, врачтар үлгермейді қарап. Ана боксқа бір жүгіреді, мына боксқа бір жүгіреді. Аида Ахметова ұлымен қатар ініс үйленгелі отырған болашақ келінінен де айырылды. 19 жастағы әйел адам Алматы облысы Қаскелең қаласындағы жұқпалы аурулар ауруханасында көз жұмды. Осы оқиғадан соң денсаулық саласына жауапты министр Елжан Біртанов Алматы облысындағы қаладағы жұқпалы аурулар ауруханасын өз аралап тексерді. Вы должны, так сказать, проводить разбор летальности. Вы уже разбирались, начали, почему? Начали. Уже начали. Да? В каком состоянии ее отправили? Практически в тяжелом состоянии. Не владеете ситуацией?
уже должны вдоль и поперек всех пациентов знать. Всего у вас 6 пациентов в области, и 4 вы уже потеряли. Бұл дерттің таралы ошағы Алматы және Алматы маңындағы елді мекендер. Республиканың өзге аймақтарында да бірдекілі ауырғандар бар. Тек Батыс Қазақстан, Атырау, Ақтөбе облыстары ғана ауруданады. Жалпы жыл басынан бері 62 адам тіркеліп, оның 12-сі қайтыс болған. Бірақ бұл көрсеткіш дабыл қағуға себеп емес дейді Денсаулық сақтау министрлігі. Ал карантин жариялау үшін дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының стандарты бойынша әрбір 100 адамнан аптасына 3 науқас тіркеледі. Карантин қазіргі күнде бастауға қажет ешқандай жоқ, одан пайда болмайды. Оның себебі қазіргі күнде ауырватқан науқастардың саны жалпы бақылаудың астында, жаңағы асқынып кеткен порогы уровень дедік, соның өте төмен. Менингококк бүгін пайда болған ауру емес, бұрыннан бар дерт. Тіпті 2015 жылы елімізде бұл инфекцияға 424 адам шалдыққан, 21-і көз жұмған. 2016 жылы 120 адам ауырып, жете өмірден өткен. 2017 жылы 62 адамның 11-і қайтыс болған. Алайда ахуалдың биыл өршіп, елдің дүрлігіп кетуіне әлеуметтік желі қолданушылары, блогерлер, жалған ақпарат таратқан теріс пиғылды адамдар себепкер дейді республиканың бас санитарлық дәрігері Жандарбек Бекшин. Кейбір блогерлер өздерінің оқырмандарын көбейтіп, рейтингтерін көтеру үшін осындай дұрыс емес әрекеттерге барып жатыр. Бұл енді олардың ұятына байланысты. Қазір интернетте түрлі аурулардың небір суреттері бар. Солардан алып елді дүрліктіруде. Я бір оқиға болды. Менингококктан денесіне бөртпе қаптап, ауруханада жатқан адамды түсіріп, таратып жіберген. Ол науқас сол аурухананы өз фотосын рұқсатсыз таратқаны үшін сотқа беретін болды. Менингокок инфекциясы ауа тамшылары арқылы жұғады. Қазір дертті жұқтырған науқастармен 3 сағаттан артық қатынаста болған 4136 азаматқа профилактикалық ем шаралар жасалып жатыр. Ал аурудың алдын алғысы келгендер вакцина салдырып көңілін жұбатуда. Дәрігерлердің айтуынша екпенің күші 3 жылға жетеді. Салдырған соң 21 күннен кейін қорғаныш қабілетін қалыптастырады. Бағасы 22 000 теңге. Бірақ біздегі таралып жатқан менингокок инфекциясының басым бөлігі А және Б серотипіндегі инфекция екен. Ал вакцина Б серотипіндегі менингококктан қорғай алмайды, дейді халаттылар. Менингококк инфекциясының 12 түрлі қоздырғышы болады. Біздегі вакцина соның тек біреуіне ғана төтеп береді. Сондықтан екпе алған күннің өзінде қауіпті дертті жұқтырып алу қаупі бар. Оған ешкім кепілдік бере алмайды. Сондықтан дәрігерлер аурудан сақтанудың ең қарапайым әрі ең тиімді жолдары көп дейді. Қажеттілік болмаса, көпшілік бар жерге бармау қажет. Барған күйде де бетперде, маска киген дұрыс. Оны уақытымен ауыстырып, 2-3 сағатта бетпердені ауыстырып тұрған дұрыс. Өте ауырған көпшілік жерде жаңағы адамдармен тығыз қатынаста болмас үшін көбінесе мынау далада, таза ауада жүрген дұрыс серуендеп, иммунитетті көтеру керек, дұрыс тамақтану керек, дұрыс демалу керек дер кезінде қолдың таза ұсталуы өте маңызды. Ауру қайсымызды қай тұста күтіп тұрғанын білмейміз. Ағайынды Ералы мен Сералы үшін де, қосылы ауырып жатқан Мавлюда Мамаева үшін де инфекцияның қайдан, кімнен жұққаны жауапсыз. Күніге таңертең 29 автобусымен шабарам. Өзі азында күніге көп болады, адам толы болады ішінде. Примерно содан жұқты деп ойлаймын. Білмеймін де, ешқайда шыққан жоқпыз. Аулада балалармен ойнаған, қай жерден қалай жұққанын білмеймін тіпті. Тағы да естеріңізге саламыз. Егер өзіңізден қатты бас ауру, құсу, әлсіздік, дене қызуын байқасаңыз, дереу дәрігерге жүгініңіз. Аурудың алдын алу үшін көп адам жиналатын жабық ғимаратта өтетін түрлі мәдени бұқаралық іс-шараларға, бассейндерге, ойын алаңдарына баруды шектеңіз. Ғимараттарды жиі желдетіңіз. Бұрын ауыз қуысын тазалаңыз. Тек қайнаған немесе бөтелкедегі суды ішіңіз. Салауатты өмір сүріңіз. Мақпал Мадиярова, Асқар Серғалиев, Санжар Жартиев. 7 күн.